Елімізде алғаш рет ұйымдастырылатын дүниежүзілік көшпенділер ойындарына 4000-ға жуық спортшы қатысса да, олар ұлттық және халықтық ойындардың 20 түріне сайысқа түспек. Қыркүйекте өтетін жаһандық жарысқа дайындық қызу. Елордада 10000 адамға арналған қазанат ипподромының жабдығы жаңарды. Енді 30000 адамға арналған көшпенділер әлемі этноауылы құрылмақ. Бұл байрақты бәсеке туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та бүгінгі сұхбатында айтты. Халықаралық қатынастары бойынша жұмысты жүргізіп жатырмыз. Біздің осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойына қатысамыз деген ниетін білдірген мемлекеттердің саны бүгінгі таңда 100-ден асады. Қазіргі таңда жаңағы осы дайындық жұмыстарын бастап кетті. Алау мен Астана аренаның осы ойындарға дайындық барысында жөндеу жұмыстары болатын болады. Еліміздегі айтулы шаралардың бірі ұлттық құрылтай биыл ерте көктемде өтеді. Онда елдің идеологиялық бағыт-бағдар айқындалады. Одан бөлек осы жылы Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдық мерейтойы, Сағадат Нұрмағамбетов пен Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдық мерейтойы болады. Биыл жошылысының іргетасының қаланғанына 800 жыл толуына орай ауқымды зерттеу жұмыстары да жүргізіледі. Сонымен қатар көне дәуірден бастап осы күнге дейінгі аралықты қамтитын Қазақстан тарихының көп томдығы жарыққа шығады. Бұл тағылымды істер туралы да президент өзінің сұхбатында тілге тиек етті.